сіздерме смайлз екінші кітап және 88-ші бет. 88-ші бет бойынша бізде 9-ші жаттығуда толықтыруымыз керек. Суретте қандай жануар көріп тұрмыз, немесе жәндік, соның ағылшыншасын жазуымыз керек. Мысалы біріншісі, сонда бізде сөйлем шығады. Мысалы біріншісі құс деген bird болса, a bird can sing. Құс айта алады, өлең. Екіншісі балық дегеніміз ағылшынша fish болады. A fish can swim. Балық жүзе алады деген сөйлем шығады. Және үшіншісі жылқы дегеніміз ағылшынша horse. A horse can run. Жылқы жүгіре алады. Төртіншісі бізде шимпанзе дегеніміз chimp. A chimp can dance. Шимпанзе бири алады. Бесіншісі a frog can jump. Бақа секіре алады. Және алтыншысы жылан дегеніміз a snake can crawl. Жылан жорғалай алады деген сөйлемдер шығады. Және келесі жаңа сөздер біздерде bird деген құс, frog деген бақа, chimp шимпанзе, horse жылқы, snake дегеніміз бізде жылан деген сөз. Және 11-ші жаттығуда бізде текст берілген. Nanny, look, I can swim like a fish. Well done, Liam. Nanny, қарашы, мен жүзе аламын. Балық сияқты. Жарайсың, Liam. Енді екіншісі. Nanny, look, I can jump like a frog. Well done, Lily. Нани, қарашы, мен секіре аламын, бақа сияқты. Үшіншісі, time to eat, тамақ жейтін уақыт. Төртіншісі, Нани, where is Charlie? Charlie қай жерде? Енді 12-де бізде мынандай сұрақ бар, осы текст бойынша. Who can swim like a fish? Текст бойынша кім балық сияқты жүзе алады? Әрине бізде ол Liam, сол үшін Liam-ға птичка қоямыз. Келесі 90-ші бет бойынша жаңа сөздермен танысып алайық. Біріншісі дельфин дегеніміз ағылшынша dolphin, медуза дегеніміз jellyfish, акула shark деп оқылады, sea star дегеніміз теңіз жұлдызы, seahorse дегеніміз ит, теңіз ит. Ой, теңіз ат балығы, және де мынау сегіз аяқ октопус деп аталады. Енді осы суретке қарай отырып, біз 14-ші жаттығуды жасаймыз. Сөйлемді оқимыз, және ол шындық болса я, шындық емес болса no деп жазамыз. Мысалы біріншісі, an octopus has got 8 arms. Сегіз аяқта бар, сегіз қолдары. Әрине бізде я деп жазамыз, yes. Екіншісі, a shark has got a big mouth. Акуланың үлкен аузы бар, yes. Үшіншісі, a dolphin can crawl. Дельфин жорғалай алады, жоқ. Бізде ол жорғалаушыларға жатпайды, сол үшін үшке. No деп жазамыз. Төртіншісі, a seahorse has got a long mouth. Теңіз ит балығының ұзын аузы бар. Yes, міне, бізде аузы ұзын. Бесіншісі, a sea star has got a long tail. Теңіз жұлдызының несі? Құйрығы ұзын деп тұр. Жоқ, бізде ондай құйрығы ұзын емес. No. A jellyfish can sing. Медуза өлең айта алады дейді. Жоқ, олай емес. Ол қате болады. Келесі 15-ті жасамаймыз. 16 бойынша ағылшын тіліндегі 4 мезгіл берілген екен. Және осыларда дәптерлеріңізге жазып алсаңыздар болады. Winter дегеніміз қыс, яғни аққаланы. Бұл жерде бояу керексіздер де тапсырма бойынша. Аққаланы боямай қойсаңыздар болады. Тек мұрынын және қолдарын боясаңыздар болады. Ал шапканы, күректі, шелекті өз қалауларыңызға байланысты кез келген түске бояйсыздар. Екіншісі spring дегеніміз бізде көктем деген сөз. Көктем болған соң гүлді қызыл немесе сары, жасыл әртүрлі түстерге бояй берсеңіздер болады.
үшіншісі summer дегеніміз жаз. Жазда бізде елка әрқашан әрқашан жасыл болып тұрады. Және балмұздақ жейміз. Және мынау теңіз жұлдызы сары түсті болады. Соны сарыға боясаңыздар болады. Және autumn дегеніміз күз. Күзде бізде помидорлар піседі, сол үшін қызылға бөлсеңіздер. Жапырақтар жасыл, yellow болады, yellow leaves. And the butterflies, көбелектер кез келген түске бөлсеңіздер болады. Енді бізде мынау шығармашылық тапсырма берген төменгі жағында менің сүйікті мезгілім деп аталатын тақырыпқа өз сүйікті мезгілдеріңіз туралы және не үшін ол мезгілді жақсы көресіздер, соны жазу керексіздер. Бірінші, мына мысалды оқып алайық. My favorite season is winter. Менің сүйікті мезгілім қыс. There is a lot of snow. Ол жерде өте көптеген қар бар. Ол кезде. In winter, I like making snowmen. Қыста мен жақсы көремін аққала жасағанды. Енді менің мысалым мына жерге жазып қойдым. Бұл жерде мен жаз туралы жаздым. My favorite season is summer. Менің сүйікті мезгілім жаз. Because it's hot in summer. Өйткені жазда ыстық. I can go swimming. Мен жүзуге бара аламын. Деп осындай мысал жазып қойдым сіздерге. Және оның қасына осындай мына үлгідегідей сурет салып қойсаңыздар болады жаздың таңдаған мамандығыңызға қарай. Және де бұл бізде бет 92-ші бет бойынша үш елдің ұлттық парктері туралы, саябақтары туралы айтылған текст берілген. Бірінші өзіміздің мемлекетіміздің ұлттық паркінен бастайық. This is Іле Алатау National Park near Алматы. It's so beautiful there, especially in summer. Мынау Іле Алатау ұлттық саябағы Алматының қасындағы. Ол бұл жерде өте әдемі, әсіресе in summer. Бұл жерде especially деген сіздерге жаңа сөз болуы мүмкін. Әсіресе деген сөз. Beautiful дегеніміз әдемі. Және national дегеніміз ұлттық деген сөз. Келесі Англиядағы Англияның ұлттық паркі туралы айтылады. This national park is in England. It's very big. It's a great place to visit in summer. Бұл ұлттық парк Англиядағы. Ол өте үлкен. Ол өте керемет орын жазда баруға арналған. Енді және үшіншісі бұл Түркиядағы ұлттық парк туралы айтылған. This is a national park in Turkey. Look at these hot air balloons. Spring is a good time to take a ride in one. Бұл Түркиядағы ұлттық парк және бұл жердегі воздушный шарларға қарашы және де көктем уақыты өте керемет осы шарлардың біреуін айдауға деген текст берілген. Оқып аудардық. Енді 93-ші бет бойынша тек қана суретке қарай отырып, суреттегі біздің pet, яғни үй жануарлары берілген, солар қандай екі берілген тамақтың қайсын жақсы көреді, соған птичка қойып шығамыз. Мысалы, my rabbit Hopi likes, rabbit дегеніміз қоян жақсы көреді. Carrot or fish. Марков жақсы көреме, әлде балық жақсы көреме. Әрине бізде carrot болады. And number two, my cat Felix likes fish. Мысықтар бізде балықтарды жақсы көреді. Үшіншісі, my parrot Cookie likes tomatoes. Папугайлар овощи, көкөністер жейді, сол үшін помидорға птичка қоямыз. Және төртіншісі, my hamster Frisky likes hamster деген нелер. Олар фрукты жейді, сол үшін бананаға
птичка куямыз. Ал текстин астында бир үй жануарын тандаган, бул жерде бизде кат бар, және сол туралы жазылған нені жақсы көреді және нені істей алады. My pet likes fish and milk. It can run and jump. Менің үй жануарым жақсы көреді балықты және сүтті. Ол жүгіре алады және секіре алады. Мен әжеде ит туралы жаздым. My pet likes meat and animal food. It can bark and play. Дәр осында иттің суретін салып, осы текстті жасып қойсаңыздар болады, егер үй тапсырмасы ретінде берсе. Менің үй жануарым жақсы көреді. Meat дегеніміз ет, animal food дегеніміз жануарларға арнаған корм. Ол үре алады және ойнайды, деп қысқаша жазылдық. Келесі 94-ші бет бойынша. Бірінші жаттығуды жасамаймын, аудиосы болмағандықтан. Және екінші жаттығуды тек түсіндіріп кетемін. Стикерді жабыстыра салу керек бұл жерде. Мысалы, spring дегеніміз көктем. Бірінші суретке көктемді. Екінші суретке autumn дегеніміз күз. Үшіншісі winter дегеніміз қыстың суретін жабыстырасыздар. Және төртіншісіне summer жаздың суретін жабыстырасыздар. Және бұл жерде 95-ші бет бойынша. Exercise 3. Look, read and write yes or no. Суретке қарай отырыңдар және я немесе жоқ деген сөздерді жазып шығыңдар дейді. Сурет бойынша бізде бірінші сөйлеміз. It's sunny. Күн сып тұр, күн шуақты. Yes. Екіншісі. It's windy. Жел соғып тұр. Жоқ, әрине no деп жазамыз. Үшіншісі. The boy is swimming with a dolphin. Бала дельфинмен бірге жүзіп жүр. Иә, міне тұрмызде. Төртіншісі, daddy is running. Папасы жүгіріп жүр. Жоқ, жүзіп жүрген жоқ, ол жүгіріп жүрген жоқ, ол жүзіп жүр. Сол үшін no деп жазамыз. Бесіншісі, the girl is singing. Қыз өлең айтып жатыр. Yes. Және алтыншысы, mommy has got a seahorse. Мамасында бар теңіз балығы, бит балығы, ой, horse, жылқы балығы. Әрине бізде ол ондай емес, а мамасының қолында starfish бар, иә. Және төртінші жаттығуда бізде ағылшын тілінде S және H деген екі әріп сөз барысында бірге келетін болса, екеуі қосылып Ш деген дыбысты береді. Мысалы, на жерде sheep деп оқылады. Біріншісінде C және H, Ш болады. Одан кейінгі екі E қатар келсе, E деген дыбысты береді. Сонда бізде sheep. Sheep дегеніміз қой. Және екіншісі, кисточка дегеніміз бізде brush болады. На жерде U әріпін A деп оқиымыз. Сонда brush, шым. A sheep with a brush. Тілдеріңізді жаттықтыру үшін мына сөйлемді бірінші рет оқыңыздар өз беттеріңізше. A sheep with a brush. A sheep with a brush. Осымен видеомыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін.